Баяғыда шешем айтып отыратын, келешек өмірден гөрі өткен өмір қызық деп. Әдетте адам баласы ертең не болар екен, келешегіміз қандай болады екен деп әрбір атар таңға үміт артамыз ғой. Бірақ кейде артыңа бұрылып қарасаң, не бір қызықты, бақытты сәттерің, ашуға жеңдіріп қайғыға берілген күндеріңнің өтіп кеткенін білесің. Өмірдің күзіне қарай адам өз өмір жолына баға бере бастайды екен. Мен Шығыс Қазақстан өңірінде дүниеге келдім. Ата-анам жас кезінде арғы беттен өтіп, Үржар ауданында тұрақтанып қалған. Біз бір отбасында 7 ағайындымыз. Үйдің тұңғышы өзім болғандықтан ерте есейдім. Әкем мен анам тыным таппай тірлік жасап, жетеумізді аяқтан тік тұрғызуға тырысты. Өзімнен кейінгі інім екеуміз де еңбекке ерте араластық. Ең кенже інім 3 жаста асқанда әкем қайтыс болды. Шиеттей бала шағамен анам жалғыз қалды. Бірақ мен анам өте мықты еді. Біз бәріміз анамыздың жанарынан жасқанып өстік. Жұмысты жапырып істегенде бәріміз жабылып, ілесе алмай қалатынбыз. Өзімнен кейінгі іні сіңілілерімнің мінездері анама ұқсайды. Бірақ менің мінезім де болмысым да анама тартпапты. Бойжеткен шағымда басқа құрбыларымдағыдай жарқырап жүруге өзімнен өзім қысылатынмын. Батылсыз, жасықтау болдым. Осы мінезімнің уақытында тұрмысқа да шықпадым. Үйдегі ұлдар ержеткен соң бірінен кейін бірі үйленді. Үлкен інім еншісін алып бөлек шықты. Екінші інім бізбен тұрды. Мен мектеп бітіргеннен кейін Семейдегі педагогикалық училищені тәмамдап, ауылда сурет еңбек пәнінен сабақ бердім. Үйдің үлкендері ержетіп, өзді-өзі болғанда, өзімізден ерген кіші іні қарындастарын оқытты. Бәрі жоғарғы оқу орындарын бітірді. Үлкен інім жоғарғы оқу орнын бітіргеннен кейін ауылға келіп біраз жұмыс істеді. Отбасын құрғаннан кейін ауыл шетінен үлкен фазенда ашып, мал шаруашылығымен айналысты. Екінші інім бізбен біраз уақыт бірге тұрды да, кейін отбасымен аудан орталығына көшіп кетті. Бауырларым бала шағалы болып жатты. Ал менің жасым 30-дан асқанда тұрмысқа шығуға да реті келмеді. Анам менің тұйықтығымнан тұрмысқа шыға алмайтынымды білді ме? Бірде маған: "Сенің жасың болса 30-дан асып кетті. Жүрісің мынау. Жаныңа серік таппадың. Бірақ әйел адам жалғыз жүруге болмайды. Інің Саматтың баласын сенің бауырыңа салып беруді шештім" деді. Біз ешқашан анамның сөзіне қарсы шығып көрген емеспіз. Үнсіз келістім, бірақ менің ойым: Самат та келсер-ау, бірақ келінім Айжан құрсағындағы баласын маған бере қояр ма екен? Осы мені кішкентай нәресте дүниеге келгенше мазалап жүрді. Бірақ мәселе тез шешілді. Самат та келіншегі де анама бір ауыз қарсы келместен тұңғыш ұлдарын менің бауырыма салып берді. Шынымды айтсам, сол сәтте менен бақытты адам болмаған шығар. Әйел адам үшін ең үлкен бақыт ана болу екенін сәбиді құшағыма алып иіскегенде сезінгендей болдым. Сонымен мен 30 жасымда азаматтай ұлдың анасы атандым. Өмірімнің мән мағынасына айналған баламның әрбір қылығына сүйсініп, уақыттың қалай өткенін сезбей де қалдым. Азаматтың тәй-тәй басқаны, балтырлап тілі шыққаны, мектепке барғаны әлі күнге көз алдымда. Біз бір үйде анам, Азамат үшеуміз тұрдық. 3 сіңілім тұрмыс құрды. Кенже інім қалада оқуда еді. Азамат та тәп-тәуір ержетіп қалған. 6 сыныпта оқып жүрді. Бірде үлкен інім Талғат үйге бір жігіт ертіп келді. Анам екеуміз әлгі жігітті фазендасына жұмысшы етіп алғанын айтып таныстырды. Ол жігіттің жас кезінде сымбатты болғаны көрініп тұр. Жасы 45-терде Хамит есімді жігіт Көкшетау жақтың тумасы екен. Отбасынан ажырасқан соң біздің ауданда тұратын туыстарын паналап жүрген көрінеді. Өзі балалар үйінде тәрбиеленген екен. Көп сөзі жоқ оршылау өскен әлгі жігіттің інімнің фазендасында 1 жылдан астам жұмыс істеді. Бізде анда-санда фазендасына жұмысына көмектесуге барамыз. Сиыр сауымыз, мал союға болсамыз, жалпы туған тоғыз ағайындылар осы інімнің фазендасында бас қосқанды тәуір деп санайтынбыз. Осылай Хамитпен анда-санда кездесіп, тілдесіп жүріп, екеуміздің әңгімеміз жарасты. Екеуміз 1-2 жылдай шәй деспей тату-тәтті тұрдық. Оның бұрынғы әйелмен
орталарында 2 қызы бар екен. Хамит жаз мезгілінде Көкшетауға қыздарын көруге барып тұрды. Келесі жылы жазда қыздары біздің ауылға жазғы демалысын өткізуге келді. Менің азаматымда Хамитті ағалап жақсы көрді, бірақ есейіп қалғандықтан ба, әкесіндей қабылдай алмады. Айтпақшы, мен азаматқа өзінің туған ата-анасы туралы шындықты ол 10 жасқа келгенде айттым. Өйткені баламды алдағым келмеді. Бірақ азаматым есті ғой, ол осыдан кейін менен ештеңе сұраған емес. Саматты да туған анасын да жақсы көреді. Бауырларымен де жақсы араласты. Ол менің оған деген махаббатымның ерекше екенін түсінді. Сонымен Хамит екеуміз біріміздің баламызды біріміз жатырқамауға тырысып өмір сүрдік. Бірақ уақыт өте келе Хамиттің ішкілікке жақындығы бар екенін байқадым. Оның отбасынан ажырасуының себебі араққа салынғандығы болып шықты. Біраз уақыт демделіп, біраз аузы құрғаған кезде маған жолығыпты. Бірақ ол өзінің араққа деген құмарлығын жеңе алмады. Күннен күнге салынып ішті. Аузына аш су тисе, жұмысты да тастап, біздің ренжігенімізге де көңіл аудармай жатып ішеді. Інілерім оны емдетпек болды. Бірақ көндіре алмадық. Оны адам қыла алмасымызды білген соң екеуміз ажырастық. Ол біздің ауылдан кетіп тынды. Одан кейін хабарласқанда емеспіз. Мен бейбақтың жардан бағым ашылмады. Етегім қанап дүниеге балада әкел алмадым. Жанымның жалғыз медеуі азаматым. Ұлым мектеп бітіретін жасқа да жетті. Ол Алматы қаласындағы политехникалық университетке түсті. Оқуын жақсы бітіріп, мұнай саласының маманы болып шықты. Бірнеше жыл Атырау қаласында жұмыс істеп келді. Қазір Алматы қаласында отбасымен тұрады. Азаматым отбасын құрарда маған күтпеген тосын сый жасағанын айтайын. Бірде ол жұмыстан еңбек демалысын алып ауылға келді. Аунап құмнап демалып біраз күн жүрді. Баламның көңіл күйіне қараймын да мен де қуанамын. Бірақ маған бірдеңе айтқысы келіп жүргенде жүрегім сезді. Бір күні әңгімені өзім бастадым. Балам, маған айтар жаңалығың бар ма? Жүрегім сезеді. Мені келін әкеп қуантайын деп жүрсің ау? Деп күлдім. Сөйтіп едім, маматай, сіз менің ойымды оқисыз ғой. Әрине сізді қуантамын. Менің сүйген қызым бар. Сіз оны танисыз деді. Менің ойымда түк жоқ. Ауылдың қыздарының бірі екен деп ертең-ақ алып келді дедім. Бірақ азаматта біраз жымиып отырды да, мама, сіз мені дұрыс түсініңізші. Мен үшін сізден қымбат ешкім жоқ. Бірақ сіз менің таңдауыма қалай қарар екенсіз? Уайымдап жүрмін. Бірден ашығында айтсам, мен Хамит ағаның үлкен қызы Алмаға ғашықпын. Екеуміз күтпеген жерден Алматы қаласында кездесіп қалдық. Бала кезімізде осы ауылда бірге ойнап, біздің үйде қонақта болып жүрді ғой. Міне 2 жылдай болды. Екеуміздің жуымыз жазылған емес. Бірақ осы уақытқа дейін сізге қалай айтарымды білмей келдім. Мен Алманы қатты жақсы көремін. Егер сіз қарсы болмасаңыз, екеуміз үйленсек дейміз. Ұлымның мына сөздерін естігенде не дерімді білмедім. Өзімді қойшы, баламның бақыты үшін бәріне көнермін. Бірақ ел жұрт не дейді, ағайын туыс қалай қабылдайды? Осыны ойлап әбден дегбірім қашты. Бірақ баламның әлгі қызды шын сүйетінің көздерінен көрініп тұрды. Сондықтан інілеріме мән жайды түсіндіріп, ешқандай у-шусыз азаматты Хамиттің қызына үйлендірдік. Қанша жылдан кейін Хамитті де қайта көрдім. Ол соңғы жылдары арағын мүлде қойып, қыздарымен бірге тұрып келіпті. Қыздардың анасы қайтыс болыпты. Сонымен бұрынғы күйеуімен тағдыр бізді қайта қосты. Бірақ Хамит екеуміз жұбайлар емес, құдалар болдық. Мен қазір азаматымның 2 құлыншағын бап қағып отырмын. Ұлым, келінім, немерем бәріміз Алматы қаласында тұрамыз. Хамит кіші қызымен Көкшетау қаласында тұрады. Міне, тағдырдың бізге жасаған сыйы осы. Достар, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздердің болмашы ғана әрекеттеріңіз біз үшін үлкен қолдау.